أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, имам Науави рахимахуллахтың Риядус Салихин кітабы бойынша оқып жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен бабул мубадарати илал хайрат, яғни жақсылыққа асығу, ертеңге қалдырмау бабын өтіп жатырмыз. Сол бапта келген сіздермен бүгін 5-ші хадисті қарастырамыз. Жалпы енді біздің оқып жатқанымыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі оқылған жерде оған құрмет болу керек. Сол үшін жатып алып тыңдау негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисін дұрыс емес. Егер біреудің белінде бір жерінде бір ауру болса, отыра алмайтын бір үзірі болса, онда Алла тағаланың алдында үзірлі. Егер ондай болмайтын болса, негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сөзіне, пайғамбарымыздың хадисіне құрмет болу керек. 5-ші хадис. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан Анас радиаллаху анху риуаят етеді. Ал-Хамису عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ سيفا يوم أحد فقال من يأخذ مني هذا. Анас радиаллаху анху айтады, Ухуд шайқасы күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қолына қылышты алды да, мына қылышты менен кім алады деп сұрады. Фабасату айдияхум, сонда сахабалардың барлығы қолдарын созды. Яғни әрқайсысы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан әлгі қылышты алғысы келді. Енді бұл бір ерекше дүние ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі егер қылышты біреуге табыстап жатса, бұл бір яғни оған деген бір ерекшелік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кім мына қылышты менен алады деген кезде сахабалардың барлығы қолын созды. Күллу инсани минхум яқул ана. Олардың әрқайсысы мен деп айтты. Яғни пайғамбарымыздың қолынан әлгі қылышты алғысы кеп жатыр. Фақала фаман яхузуху бихаққи. Кім бұл қылышты ақысын өтеп алғысы келеді, немесе ақысын өтеп алатын кім бар деп сұрады. Фаахжамал қаум. Сонда көбісі қолын тартты, яғни кідіріп қалды, тоқтап қалды. Фақала Абу Дуджаната радиаллаху анху ана ахузуху бихаққи. Сонда Абу Дуджана деген сахаба, Алла оған разы болсын, ақысын өтеп мен аламын деп айтты. Фаахазаху фафалақа бихи хамал мушрикин. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әлгі қылышты Абу Дуджанаға табыстады. Сөйтіп Абу Дуджана оның ақысын беріп, сондай бір яғни батылдықпен, батырлықпен, ыждахаттылықпен шайқасты. Және фафалақа бихи хамал мушрикин деген сөздің мағынасы мүшриктердің басын қақ айырды, немесе қақ айырғанша соғысты деген мағынаны білдіреді. Рауаху Муслим, бұл хадис имам Муслим рахмахуллах риуаят еткен. Имам Науави айтады, исму Аби Дуджаната Симак ибн Харшата. Абу Дуджананың аты Симак ибн Харша дейді. Әлгі сахабаның аты. Қаулуху ахджамал қауму ай таваққафу ва фалақа бихи ай шаққа хамал мушрикин ай руусахум.
хадисте келген сөздер түсіндіріп жатыр. Ахжамал қауым деген, яғни тоқтап қалды деген мағынаны білдіреді дейді. Фалақа бихи, яғни басын жарды, басын қағайырды деген мағынаны білдіреді дейді. Енді бұл жердегі ақысын беріп, ақысын өтеп алады деген сөздің мағынасы, яғни алла дұшпандарымен шайқасады және сол шайқастың, күрестің ақысын беру деген мағынада дейді. Енді бұл хадистен нені түсінеміз? Біріншісі, ядулул хадису аля шажаати аби дуджанати ва тадхиятихи ва сидқихи фил джихад. Бұл хадистен біз Абу Дуджананың, Алла ол кісіге разы болсын, сондай жанкештігін және оның шынайылығын, ол кісінің батырлығын білеміз. Яғни сондай батыр сахабалардан еді. Вала ядуллу аля жубни сахабата радиаллаху анхум. Ал енді басқалар кідіріп қалды, тоқтап қалды деген сөз олардың қорқақтығын білдірмейді дейді. Яғни қорыққаннан олар ол нәрсені істеген жоқ. وإنما هم أحجموا عن أخذ الصيف خوفا منهم ألا يستطيعوا الوفاء بشرطه وحقه. Олар оның ақысы қандай екен, оның ақысы деген бір үлкен дүние ме екен, сол ақысын өте алмай қаламыз ба деген оймен, уайыммен кідірді, тоқтады деген мағынада. Болмаса білеміз ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сахабаларының ержүректігін, олардың яғни жалпы алла жолында шайқаста қандай ерлік көрсететіндігін. Сол үшін бұл жерде бұл хадистен басқа сахабалар қорыққаннан тоқтап қалды деген мағына шықпайды. وإنما مدوا أيديهم ليأخذوه أولا ليقاتلوا به جهدهم من غير شرط. Басында олар яғни бәрі қолын созды, өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ешқандай бір шарт қойған жоқ, ақысын өтеп деген сөзді айтқан жоқ. Ал бірақ айтқан кезде көбісі ойланып қалды, оның ақысы қандай екен, мен соған лайықпын ба, лайық емеспін бе, оның ақысын өте аламын ба, өте алмаймын ба деп сол үшін кідіріп қалды. وفي الحديث ترغيب الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه على مزيد من التضحية والنكاية بالعدو. және бұл хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сахабаларды қалай алла жолында шайқасқа қызықтырғандығын және жақсылыққа асықтырғанын осы хадистен көреміз. من تولى مهمة فعلية أن يؤديها بحق وصدق. Енді кімге қандай да бір міндет тапсырылса, ол оны шынайылықпен ақысын беріп өтеуі қажет деді. Яғни кез келген іс тапсырылған кезде ол істің ақысын беріп өтеу керек. Келесі осы тақырыпта хадис ас-садис, 6-шы хадис, ани Зубайр ибн Ади قال أتينا أنس بن مالك رضي الله عنه. Зубайр ибн Ади сол кісі, яғни табиин, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қызметшісі болған Анас ибн Малик радиаллаху анху келді. Келдік дейді, яғни жанында кісілермен бірге келген. فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج. Хаджаждан бізге қандай зиян келіп жатқанын, қандай зиян шегіп жатқанымызды, қандай қиынды, қорлық көріп жатқанымызды айтып шағымдандық дейді. Хаджаж ибн Юсуф умавилердің әскери қолбасшысы болған, сондай өте қатты адам болған, өзінің қарсыластарын еш аямаған, үлкен табиғиндерді де өлтіруге барған, енді сондай бір қиын адам болған. Тіпті келіп Абдулла ибн Зубайрды өлтіремін деп былай Меккеге таспен атқан кезде, катапульта дейміз ба, неде арнайы тас ататын, ол тас келіп Каабаға тиіп, Каабаның бір шетін қиратқан. Яғни сондай былайша айтқанда залым қолбасшы болған. Енді арасында жақсылықтар да бар шығар, жақсылықтар да бар. Алла тағаланың алдына ол сол
залымдығымен бірге, жақсылығымен бірге барады. Алла тағала өзі үкімін береді. Яғни кейде кейбіреулер оның жақсылығы да болған дейді. Біз оның жақсылығын жоққа шығармаймыз. Бірақ сондай ұлы сахабаларды да, ұлы табиғиндерді өлтірген Абдулла ибн Зубайр мысалы кіші сахабалардан, яғни сондай бір үлкен зұлымдықтары бар. Ол кісінің Алла тағаланың алдына сол зұлымдықтарымен, төккен қанымен бірге, жақсылықтарымен бірге барады. Алла тағала өзі үкімін шығарады. Мына жерде енді адамдар келіп шағымданып жатыр. Осылай істеп жатыр, былай істеп жатыр деп әлгі кісіні айтып шағымданып жатыр. Фақал, сонда Анас ибн Малик радиаллаху анху айтты: Исбиру, сабыр етіңдер. فإنه لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم سمعته من نبيكم رواه البخاري. Сабыр етіңдер, өйткені қандай да бір заман келсе, одан кейінгісі одан да жаманырақ болып келеді. Раббыларыңмен қауышқанша осылай болады. Мен бұл сөзді пайғамбарларыңнан естідім деді. Хадисті имам Бухари рахмахуллах риуаят еткен. Яғни жалпы қиямет жақындаған кезде келетін сынақтар көбейеді, қиындықтар көбейеді. Бұл деген жалпы бір ешқашан жақсы күндер болмайды, мұсылмандар тек қана қиындықта өмір сүреді деген мағынада емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сондай заман келеді, бейбітшілік болады. Әлгі Йемендегі екі қаланың арасында, Санаа деген қала мен Хадрамаут деген қаланың арасында әйел кісі жолға шыққан кезде жолда оған төнетін ешқандай қауіп болмайды. Ол Алладан және бағанағы алдына салып айдап кетіп бара жатқан қойын қасқыр жеп қояды деп қана қорқады, одан басқа ешқандай қорқыныш болмайды. Сондай уақыттар келеді деген хадистері бар. Жалпы мұсылмандардың үстемдігі жайында келетін хадистер де көп. Арнайы ол жайында кітаптарда жазылған Мубашшират бин Тисарил Ислам, яғни мұсылмандардың үстем болатындығы жайында хадистер келеді. Енді қазіргі жағдайды біз көрген кезде қайда қарасақ та әйтеуір мұсылмандар қиындыққа ұшырап жатыр. Таяу шығысты қарасаңыз да сондай мұсылмандардың басына ауыр сынақтар келіп жатыр. Көрген кезде кейде адам морально сынып қалуы мүмкін. Шынымен де адамға ауыр тиетін дүниелер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кезінде де сондай қиын уақыттар болды. Құранда Алла тағала оны сипаттаған кезде хатта яқулар расулу валлазина аману мааху мата насруллах. Тіпті сондай жағдай болды, қатты қиналып кеткен кезде хатта яқулар расул дейді. Елші және онымен болғандар мата насруллах, Алланың жеңісі қашан келеді деп сөйтіп айтты дейді. Яғни мына жағдайдан қашан шығамыз, қашан дұрыс күндер болады деп айтты дейді. Яғни бұл жағдайды біз де қазір бастан кешіп жатырмыз. Сондай қиын уақыттар, қиын жағдайлар. Бірақ неге қарайтын болсақ, аяттарға, хадистерге қарайтын болсақ, жалпы бұл күндер, бұл сынақтар өткінші. Одан кейін жақсы уақыттар келеді. Және мұндай жағдайлар мұсылмандардың басынан өткен. Сондай қиын жағдайлар, мысалы Аббаси халифаттың соңғы уақытында қандай сынақ болды, әлгі Бағдаттағы сынақтар қарап отыратын болсақ, одан да басқа сынақтар, яғни тіпті 800 мың адам қайтыс болды сонда деген сияқты риуаяттар келеді. Сондай уақыттар болды, бірақ одан кейін қайтадан мұсылмандар бас көтерді. Одан да басқа да сондай сынақтар тарихты қарайтын болсақ көп болды, бірақ альхамдулилля қайтадан мұсылмандар бас көтеріп, еңсесі көтеріліп деген сияқты сондай жағдайлар қайтадан орын алды. Мысалы
өзімізде ата бабаларымыз 70 жыл қандай қиындықты бастан кешті, тіпті болды, сендердің діндерің келмеске кетті деген сияқты сөздер айтылды. Бірақ қайтадан альхамдулилля дінімізбен қауыштық, тілімізбен қауыштық, егемендігімізді алдық дегендей. Сол үшін де жалпы сынақтар көп келеді. Алдыңғы сабақта біз оқыдық қой, сондай бір фитанун ка қитаи лейлил музлим деді. Яғни сондай қап-қара түнектей сынақтар келеді деген хадисті оқыдық. Сынақтар көп келеді. Мына жерде жалпы сол айтылып жатыр. Сабыр етіңдер, өйткені бұдан кейін келетін күндер одан да қиын дейді. Және Раббыларымен қауышқанша осылай жалғаса береді деп Анас ибн Малик радиаллаху анху айтты. Жалпы мұндай сынақтарды көріп жатырмыз. Әлгі келген кеткенді сағындырады дегендей, көп жағдайда бұдан алдыңғысы дұрыс еді ғой, алдыңғы жағдай дұрыс еді ғой деп қалатын жағдайда болып қалып жатырмыз. Сол үшін де сол күндерді, бұл хадистің енді жақсылыққа асығуға қандай қатысы бар дейтін болсақ, имамдарымыз айтып жатыр. Мен жақсы күндер келеді, сол уақытта істеймін, ертең бұл сынақтардан өтіп алайын, сол уақытта жақсылық істеймін деген сияқты оймен, сылтаумен біз құлшылықты, жақсы істерді ертеңге қалдырмауымыз керек. Өйткені ертеңгі сынақтың қандай болатынын білмейсің. Ертеңгі сынақ бүгінгіден де ауыр болуы мүмкін. Сол үшін де ешқашан жақсылық істеу мүмкіндігі келіп тұрған кезде оны кешіктіруге болмайды. Хадистен нені түсінеміз? Біріншісі, истихбабу сабри алал михани вал мубадара бил аъмали салиха. Қиындықтарға, сынақтарға сабыр етудің абзалдығы және сондай-ақ ізгі амалдарға асығу. Бұл хадистен соны түсінеміз. Және сондай-ақ екіншісі, ал-ихбару би анна ма яти мин аз-заман ашаққу аля ан-нас мимма ямди. Өткеннен келешегі қиындау болатындығы жайында хадистің хабар беруі дейді. Яғни алдағы уақытта басымыздан өткен сынақтардан да ауыр сынақтар келуі мүмкін. Және ал-ишара иля интишари ал-фасади ахир аз-заман. Бұл хадис қиямет жақындаған кезде бұзғыншылықтың кең тарайтындығына ишарат етуде дейді. Яғни бұл хадис сол жайында хабар беріп жатыр. Сол үшін де, яғни ертең ыңғайлы уақыт туған кезде жақсылық істеймін, сол уақытта үйтемін, сол уақытта бүйтемін деуге болмайды. Келесі осы тақырыпта хадис, 7-ші хадис, ас-саби'у ан Аби Хурайра радиаллаху анху анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллама қал. Абу Хурайра радиаллаху анху айтады, Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллам айтты: бадиру бил а'мали саб'ан هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Хадисті имам Тирмизи рахмахуллах риуаят еткен және хасан хадис деп баға берген. Хадистің мағынасы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: 7 нәрсе келмей тұрып ізгі амалдарды жасауға асығыңдар. 7 нәрсе келмей тұрып ізгі амалдарды жасауға асығыңдар. Сендер ұмыттыратын кедейлікті, яғни кедейлік келіп көп нәрсені ұмыттырып басыңмен сол әр күнгі тамағыңмен әуре болып қалатын жағдай. Сендер ұмыттыратын кедейлікті, аздыратын байлықты, денені әлсіретіп бұзатын ауруды, ақыл мен күш қуатты кемітетін кәрілікті, аяқ астынан келетін өлімді,
күтіліп тұрған ең жаман ғайып дәджалды немесе қияметті ғана күтіп жүрсіңдер ме? Яғни осы 7 нәрсе келмей тұрып жақсылық істеуге асығыңдар деді. Ол не нәрселер? Біріншісі фақран мунсия, ұмыттыратын кедейлік деді. Яғни көп нәрсені ұмыттырып жібереді. Әлгі тіпті қазақта сондай сөз бар ғой, ораза намаз тоқтықта деді. Ораза намаз тоқтықта дейді. Омар радиаллаху анху аштық болған кезде сол аштықтың себебімен ұрлық жасаған адамдарға шариғаттың жазасын қолданған жоқ. Неге? Өйткені қарны аш адам әлгіндей неге барады? Қылмысқа барады. Неге? Өйткені қарны аш, бір нәрсе жеу керек. Сол үшін де жалпы тақуалықты, дінді, мынау дұрыс, мынау бұрыс деген нәрсені ұмыттырып жіберетін кейде сондай кедейлік болады, жағдай қиын болады. Сендер соны күтіп жүрсіңдер ме дейді. Әу ғинан мутғия, немесе аздыратын байлықты дейді. Байып алайын, кейін үйтемін, байып алайын, бүйтемін дейді. Ал бірақ ертең байыған кезде байлығы оны аздырып жібереді, оны азғырады, оны адастырады. Себебі байыған кезде жомарт боламын, байыған кезде садақа беремін деген адамның барлығы уәдесін орындай бермейді. Алла тағала Құран кәрімде وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Олардың кейбіреулері Аллаға серт етті дейді. Аллаға уәде берді. لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ, егер Алла тағала бізге жақсылығын берсе, яғни мені байытса, لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ мِنَ الصَّالِحِينَ, мен міндетті түрде садақа беремін, ізгілерден боламын деп айтты дейді. Қазір кейбір мысалы бір байлар жайында жаңалық шықса, мынандай көлік алыпты, шетелде мынандай қымбат вилла алыпты, үйтіпті, бүйтіпті деген жаңалықтарды көрсеңіз, оның комментариясын оқып көрсеңіз, комментарийде не дейді? Соны көріне алып кете ме, одан да халыққа көмектеспей ме, үй салып бермей ме, жетімдер көмектеспей ме, үйтпей ме, бүйтпей ме деп жазғыштар көп. Жазу оңай. Мен әлгі адамдарды ақтап жатқан жоқпын. Бірақ сол жазып жатқан адамдардың өзі егер солардың жағдайына түссе, бір керемет еліне жанашыр болып, қайырымдылықпен айналысады деп айту қиын. Мысалы, әлгі жоғарыдағылар неге үйтеді, неге бүйтеді, неге олар жемқорлықпен айналысады, неге өзін туысқандарын тығады дейді. Мен тағы да оны ақтап жатқан жоқпыз, бірақ сол нәрсені қарап отыратын болсақ, мысалы өзіміз де төменгі деңгейде істеп жүрміз. Енді соның орнына барсақ, демек біз де сол нәрсені істейміз. Неге? Өйткені сол нәрсені біз өз деңгейімізде істеп жүрміз. Дұрыс па? Нарушать етеміз, сөйтемізді жібересіз, енді қатты нарушение, лишение болатын болса қанша болады деп жайлап не істей бастаймыз. Өзімізде заңға қайшы жолмен құтылғымыз келеді, жеңіл жолмен. Сол үшін де жалпы әуғинан мутғия дейді. Яғни адамды азғыратын, адастыратын, шектен шығаратын байлық. Алла тағала кәлләйна лисана ла ятға рааһу стағна, адам өзінің байығанын көрсе шектен шығады деді. Неге? Өйткені бұл байлық деген сондай бір сұмдық адамға берілетін бір мүмкіндік. Қолынан көп нәрсе келеді. Көп нәрсе саған доступны, былайша айтқанда. Сондай кезде азғырылмай, сондай кезде принциптен таймай, ізгі болу, тақуа болу, қайырымдылықпен айналысу, бұл үлкен ерлік. Алла тағала сол үшін де Құранда айтып жатыр. Кейбіреулер серт береді дейді. Біз міндетті түрде садақа береміз, өйтеміз, бүйтеміз деп. Фәләммә атахум мин фадлихи бахилу би. Бірақ Алла тағала соларды айтқан кезде сараңдыққа салынды дейді. Сараңдыққа салынды.
қанша дүние жинаса да мысалы дүниесі жетпейді. Тойдым деген бір байды көрдіңіз бе? Болды маған осы дүниемді, мысалы қазір банкте осынша ақшам бар, егер әр күніме шағатын болса, әр күніме бөлетін болса, күніне сондай байлар бар. Ол әлгі дүниесін тауысу үшін күніне енді білмеймін, әр күні шиковать етіп өмір сүру керек та, әр күні сұмдық ақша жарату керек. Бір 70 жыл өмірінде әлгі ақшасын тауысу үшін. Бірақ күнде олай өмір сүрмейсің ғой. Бірақ сол ақша маған жетті деп жатқан ол жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам адамның бір сая алтыны болса, тағы бір сая алтыны болуын қалайды дейді. Адамның көзін топырақ қана толтырады деді. Яғни адам деген сондай тойымсыз. Сол үшін де жақсылық жасауға мүмкіндік бар ма, оны жасау керек. Солай өзіңді әдеттендіруің керек. Қазір жоқ, бар болған кезде беремін деп аз мүмкіндіктен аз нәрсе беруге өзіңді әдеттендірмесең, ертең көп нәрседен бере алмайсың. Неге? Өйткені ол сенің әдетіңде жоқ. Сен әдеттенбегенсің беруге. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтып жатыр: нені күтіп жатсыңдар деді. Кедейлікті күтіп жатырсыңдар ма? Бұдан да кедей болып кетсең, онда қалай сен жақсылық жасайсың? Немесе қазір беріп үйренбесең, ертең бай болған кезде байлығың сені даңдайыстып жібереді, сені шектен шығарады. Соны күтіп жатырсың ба? Әумарадан муфсида, немесе денені әлсіретіп бұзатын ауруды күтіп жатсың ба деді. Денің сау кезде жасай аласың. Денің сау кезде жасай аласың. Адам жас үлкейген сайын оның күші азая береді, денсаулығы кете береді. Мысалы, ешқайсымыз жасарып жатқан жоқпыз ғой, дұрыс па? Керісінше әлсіздікке, кәрілікке қарай кетіп бара жатырмыз. Сол үшін де, яғни кейбір істер, жақсы істер денсаулыққа қатысты. Қажылыққа баруға мүмкіндігің бар, қаражатың жетіп тұр, денің сау кезде бар. Ертең ауырып қалған кезде сен ол құлшылықты дұрыс атқара алмайсың. Ертең біреуге салмақ боласың. Ертең мысалы ораза ұстай алмай қалуың мүмкін. Қазір денсаулығың бар, ұста, ертеңге қалдырма. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам соны айтып жатыр. Немесе денеңнен күш қуатыңды кететін ауруды күтіп жатырсың ба? Әу хараман муфнида, ақыл мен күш қуатты кемітетін кәрілікті күтіп жатырсың ба? Әу маутан мужхиза, немесе аяқ астынан келетін өлімді күтіп жатырсың ба? Кез келген уақытта адамға өлім келуі мүмкін. Алла тағала Құран кәрімде айтады ғой, оған не келген кезде, өлім келген кезде не дейді? Ләула аххартан иля ажалин қариб. Алла тағала мені бір аз уақытқа болса да кешіктірші. Фа ассаддақу аку минас салихин. Мен садақа берейін, ізгілерден болайын деп айтады дейді. Әлгі алдыңғы хадисте де кеп жатыр ғой. Өткен жолы біз хадис оқыдық. Қайсы садақаның сауабы мол деген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не деді? Денің сау кезде, әлі көп өмір сүремін деп сондай үмітте жүрген кезде берген садақаң ең абзал садақа деді. Ал кейін өлім келіп, өлім төсегінде жатып, ананы пәленшеге беріңдер, мынаны түгеншеге беріңдер дегеннен пайда жоқ. Өйткені жақында ол сенің қолыңнан шығып кетеді, ол сенің дүниең болмай қалады деді. Ол кезде берілген садақаның сауабы аз болады. Сол үшін де сол аяқ астынан келетін өлімді кез келген уақытта сол өлім келіп қалуы мүмкін аяқ астынан. Сол себепті жақсылықты ертеңге қалдырмау керек. Немесе даджалды күтіп жатырсыңдар ма деді. Даджал ғайып болған, күтілген нәрселердің ең жаманы деді. Жалпы даджалдың келетіндігі ақиқат қой. Ақиқат. Ол жайында мутаватир хадистер бар. Өзі 10 қияметтің үлкен белгісі бар. Ол белгілер
көріне бастаған кезде, яғни біріншісі көрінсе, хадисте келгендей, кейінгілері артын сондай арасы суымай, арасы ұзамай тез келеді. Әлгі бір жіпке тізілген моншақтар сияқты. Үзіліп кетсе, біреуі құласа, артынша екіншісі, үшіншісі деген сияқты солай шашылып қалады. Қияметтің үлкен белгілері де тура сондай. Соның ішіндегі ең үлкен мұсылмандарға сынақ болатын қияметтің белгісі даджал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам фашарру ғайбин юнтазар деді. Күтіліп жатқан ғайып, яғни енді болашақта болатын нәрселердің ішіндегі ең жаманы дейді. Әуиссаа, немесе қияметті күтіп жатырсыңдар ма? Ал қиямет болса, одан да ауыр әрі қорқынышты дейді. Одан да ауыр әрі қорқынышты. Өзі даджал келген кезде, даджалдың сынағы да өте ауыр. Оның қолында жәннат және тозақ болады дейді. Оның жәннатына кірген тозаққа кіреді, оның тозағына кірген жәннатқа кіреді дейді. Яғни сондай Алла тағала оған бір ерекше күш, құдірет берген болады. Хадисте келеді, сендердің араларыңда ол қанша дейді? 40 күн беді? 40 күн болады деді. Бірінші күні бір жыл сияқты, яғни даджал шыққан кезде мынау қазіргі күнделікті өмірдегі заңдылықтар өзгереді. Бір күн болады, ол бір жылға созылады, бір жыл сияқты болады. Одан кейінгі күні бір ай сияқты болады. Одан кейінгі күні бір апта сияқты, одан кейінгі күндері касаири айямикум, сендердің күндерің сияқты дейді. Сонда сахабалар сұрайды ғой, намазды не істейміз дейді. Яғни бір күн бір жыл сияқты болса, әлгі 6 ай күн, 6 ай түн болатын жақтардағыдай, сондай жағдай болса не істейміз деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам уақытын шамалайсыңдар дейді. Яғни бір жылда 5 намаз ғана оқымайсыз, бір күнде 5 намазды сонда 12 айға бөлсеңіз, әр ай қанша айда бір намаз оқисыз? Мысалы таң намазын оқисыз, одан кейін бір 3 айдан кейін 5-інде, одан кейін жоқ, олай емес. Қолыңыздағы сәждеге қарайсыз да, сонымен так намаздың уақыты кірді дейсіз де оқисыз, одан кейінгі намаздың уақыты кірді дейсіз де оқисыз. Яғни күнделік намаздың уақытын білесіз ғой. Күн батпайды, мысалы жарты, енді бір күн дегеніміз 24 сағат болса, демек 6 ай түн болады, 6 ай күн болады. Сол кезде сіз күнделікті оқып жүрген уақытыңызбен намазды оқи бересіз. Бірақ енді жалпы даджалдың фитнасына еріп кететін, даджалдың артынан еріп кететін адамдар көп болады. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге Кәһф сүресін оқуды сүннет етті. Кәһф сүресін жұма күні оқып отырған адамға даджалдың фитнасы әсер етпейді деді. Демек, оның фитнасы бар, фитнасы оның ауыр. Не бір дүниелерді көрсеткен кезде адамдар ойбай мынау құдай екен деп артынан еріп кетеді. Жалпы оның толық аты жөні Әл-Масих Ад-Даджал, яғни несі, аты фамилиясы дейміз ба, не дейміз ба, әкесінің атын білмейміз кім екенін, бірақ фиосы толық емес, бұл жерде Әл-Масих Ад-Даджал. Жалпы даджал деген яғни сондай алдаушы деген мағынаны білдіреді, яғни сондай бір қатты алдайтын деген мағынаны білдіреді. Әл-Масих деген сөздің мағынасы мәмсух деген мағынада. Мәмсух деген, яғни оның бір көзі кішкене бір, білесіз ба, мысалы тақтаға маркермен жазасыз да, қолың кішкене бір нәрсе тиіп кетсе, анау бетіп жағылып кетеді ғой. Оның бір көзі сол сияқты болады. Сол себепті оны Масих дейді. Иса алейхиссаламның да аты Масих, Құранда Масих ибн Марьям дейді. Бірақ оның Масих деп аталуы басқа себептен. Ол Масих деген сөзден шығады, немесе Масаха деген сыйпау деген сөзден шығады.
адамдарды сипаған кезде олар шипа табатын болған. Құранда Алла тағала өзі айтады ғой, Айса алейхиссаламға Алла тағала адамдарды дертінен айықтыру мұғжизасын берді. Құранда убриул акмаха вал абрас ва ухил маута, алапесті жазған, көзі көрмей қалған адамды көзі көретін еткен, құлағы естімей қалған адамды, тіпті қайтыс болған адамды Алланың қалауымен тірілткен. Ва ухил маута биизниллах, Құранда Алла тағала ол жайында айтып тұр. Сол яғни сипайтын болған, сонымен адамдар шипа табатын болған. Сол үшін де оны мәсих дейді. Мәсих деген мәсаха, яғни сипау дегенді білдіреді. Ал даджал, мәсих деген оны мәмсух, сипалған немесе сүртілген деген сияқты. Оның бір көзі кішкене сондай көзінде кемістік болады. Оны иманы күшті кез келген адам біледі. Бұл жалпы сол қияметтің үлкен белгілерінен. Айса алейхиссаламның келуі, яғни ол да ақиқат. Даджал ол нақты тұлға, нақты бір тұлға. Ол Европа мәдениеті немесе тағы басқа бір нәрсе емес, ол телевизор емес, ол тағы басқа нәрсе емес. Қазір кейбір жамағаттар бар ғой, даджал десе, даджалды бір ол нақты тұлға емес, бұл мәдениет жайында немесе даджал деген телевизор деп адамдарды азғырып жатыр, үйтіп жатыр деп неше түрлі нәрселерді айтады ғой. Негізі оның ешқайсысы дұрыс емес. Даджал ол нақты шығатын адам дейміз бе енді? Адам шығар, яғни адам. Нақты тұлға, яғни ол бір даджал деген, яғни бір нәрсенің бір символический нәрсе емес. Яғни ол мынаған ишарат деген сияқты нәрсе емес. Ол нақты тұлға. Қияметтен алдын шығады. Сендер соны күтіп жатырсыңдар ма, дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи. Жалпы, яғни даджалдың шығуы, Айса алейхиссаламның түсуі, мұның барлығы шамамен бір уақытта болады. Яжуж мәжуждің шығуы, мұның барлығы Құранда айтылған. Айса алейхиссаламның түсуі де айтылған. Даджалдың шығуы да, Яжуж мәжуждің келуі де, мұның барлығы айтылған. Енді қазіргі уақытта әлеуметтік желіде талқыланып жатқан мәселелердің бірі бұл Мәхди. Кейбіреулер оны күтіп жатыр. Кейбіреулер көршілес елдегі кейбір саяси тұлғаларды Мәхди деп, Мәхдидің көмекшісі деп, Мәхди сол жақтан шығады деген сияқты сөздерді айтып қуып жүргендер бар. Енді кейбіреулер Мәхди деген мүлдем жоқ деген сөзді айтады. Яғни Мәхди ол өтірік, Мәхди деген Құранда да, хадисте айтылмаған деп. Жалпы Құранда айтылмаған. Мәхди Құранда айтылмаған. Ал енді хадистерде айтылған ба? Хадистерде келеді, бірақ әлгі қияметтің үлкен белгілері айтылып келген мутауатир хадистер бар. Оның қатарында, оның тізімінде Мәхди жоқ. Бірақ басқа хадистер бар. Кейбір хадистерді кейбір ғұламалар сахих дейді, кейбіреуін хасан дейді, кейбіреуін даиф дейді. Яғни бәрін жинағанда ол хадистерді бұл мәселенің негізі бар екендігін көреміз. Және ешқандай оны терістейтін кері хадистер жоқ. Яғни ондай нәрсе жоқ, ол шықпайды дейтін хадистер жоқ. Сол үшін де жалпы Мәхди шығады, Мәхди бар деген әхлі сүнна ғұламалары көп айтқан. Бірақ бұл деген сөз, оны кейбіреулер әл-Мәхди мұнтазар дейді. Күтіліп жатқан Мәхди дейді. Күтіліп жатқан дегенде ол негізі әхлі сүннада оны күтіп, әлгі бағанағы 11-ші класс бітіргендер күннің шыққанын күтеді ғой, тура сол сияқты оны әхлі сүннада оны күту деген түсінік жоқ жалпы. Бұл күту деген түсінік кімдерде бар?
шиалар да бар. Жалпы оларда негізі олардың алдыңғы түсініктерінде мемлекет құрудың өзі сол Мәхдидің басшылығымен болады деген осындай көзқараста болған. Кейін олар одан кішкене ауытқыды да уилаятул фақих деген нәрсені ойлап шығарды. Уилаятул фақих деген яғни сол уақытша орынбасар, басқара тұратын. Мәхди келгенше мемлекет құрып, сөйтіп сол мемлекетті басқарып тұрады да, кейін Мәхди келген кезде Мәхдиге орнын береді, ары қарай Мәхди басқарады деген осындай ұстанымда. Ал енді әхлі сүннада күту деген түсінік жоқ. Мысалы, сенің бүгін өмірің бітетін болса, ертең Мәхди келетін болса, немесе ертең Айса алейхиссалам түсетін болса, оларға сенің түк қатысың жоқ. Және олар жайында сен сұралмайсың. Және ешқандай істі саған жүктелген, ертең Мәхди келеді, сол Мәхдимен бірге шешеміз, қазір қоя тұрайық деген сияқтаны ауылда ертең мысалы балалар тиісіп жатса, ертең қаладан братаным келеді, сол кезде сөйлесем сендермен деген сөйтіп күтіп жүретіндер бар ғой. Таяқ жеп қалса, ертең ағам келсін, ағам келген кезде көрсетем сендерге деп. Сол сияқты бағанағы ертең пәленше Мәхди братан келеді, сол кезде көрсетем сендерге дегендей, ондай түсінік әхлі сүннада жоқ. Шығат деген ғұламалар бар. Яғни ол шықса өзінің міндетін орындайды. Бірақ сізде өзіңізде жеке жауапкершілік бар, сіз сол жауапкершіліктен сұраласыз. Өзіңіздің міндетіңізді пәленшеге, түгеншеге қалдырып қою ол дұрыс нәрсе емес. Сол үшін де бізде оны күту деген түсінік жоқ. Кейде айыптайды, бұлар Мәхди деген түсінік мұсылмандарды әрекеттен тосады дейді. Жоқ, шынайы мұсылман болсаңыз, түсінігіңіз дұрыс болса, әхлі сүннаның түсінігі болатын болса, әхлі сүннаның түсінігінде Мәхдиді күту деген түсінік жоқ. Оны шығып жатса, сол замандағы мұсылмандар соған жараса әрекет етеді. Ал сізбен біздің оған түк қатысымыз жоқ. Сол үшін де пәленшені күту, түгеншені күту деген нәрсе ол біздің әхлі сүннаның көзқарасында жоқ нәрсе. Біз өзіміздің әрекетімізді жасауымыз керек. Құдайдың алдында сол үшін жауап береміз. Енді бұл хадистен нені түсінеміз? Ал-ихбару ани-даджжал ва хуа мин амаратис-са'a. Біріншісі хадис даджжал жайында хабар беріп жатыр, және ол қияметтің белгілерінен дейді. Белгілерінен деген кезде қияметтің үлкен белгілерінен. Екіншісі анна азабад-дуnya ахаффу мин азабил-ахира ва алал-инсани ан юбадира ила ал-аъмали-ссалиха qabla дуnuи-л-мавани'и минха. Бұл дүниенің қиыншылықтары ахиреттің азабынан жеңіл. Сол үшін де адам жақсылық істеуге кедергі болатын нәрселер шықпай тұрып, жақсылыққа ұмтылуы керек. Анна мин ахаммиш-шауағили лил-инсан анил-хайри ал-фақру-шадиду вал-ғина вал-мараду вал-харам. Жақсылық істеуге кедергі болатын ең үлкен нәрселер бұл сондай қатты кедейлік және байлық, ауру, кәрілік, оның барлығы адамды сол жағдайға қатысты, мысалы, денің сау болатын болса, сол кезде атқарылатын жұмыстар бар, одан ауру тосады. Жас кезіңде істей алатын нәрселер бар, кәрілік келген кезде оны істей алмай қаласың. Одан кейін кедей кезіңде әдеттенбеген нәрсені ертең бай болған кезде істеймін деп ойлама. Және сондай-ақ бағанағы сондай тақыр кедейлік дейміз бе, ол да адамды көптеген дүниелерден тосады. Сол үшін де сол нәрселер ертең келіп қалуы мүмкін, білмейсіз, ертең күніңіз қалай болатын. Сол үшін де жақсылықты істеп қалу керек. Жалпы өмірде де көрдік. Мысалы, кейбір адамдар мешіт соғып бастады.
кәсібі жақсы жүріп тұр, жан-жақтан ақша келіп тұр, бітіріп тастауға мүмкіндігі болды, бірақ созып жүріп алды. Одан кейін басқаша жағдай болып кетті. Енді мысалы қазір сол жақсы бастаған істері әлі бітпей тұр. Енді бірақ бітіре алатын жағдайда, бірақ бұрынғы поток жоқ та, келіп жатқан ақша. Енді бұрынғы потокта оны тез бітірмеген адам, енді қазір ол поток азайып қалған кезде, бірақ мына жақта жинап қойған дүниесі де жетеді ғой. Бірақ сонымен бітіре алады ма? Алла нәсіп етсін. Бітіре алмайды деп айтпаймыз, бірақ қарасақ созылып жатыр. Енді Алла сол бастаған ісін бітіруді нәсіп етсін. Біз тек қана жақсылыққа дұға жасаймыз, тілектеспіз. Бірақ осындай дүниелер бар, адамға кедергі болатын. على المؤمن يستفيد من المناسبات التي تتهيأ له فيها أفعال الخير لأنها لا تكون دائمة كالتاجر الذي يتحين المواسم للحصول على الربح الكبير. Yani Алла тағала адамға жақсылық жасауға мүмкіндіктер береді, бірақ ол мүмкіндіктер тұрақты емес. Сол үшін де соларды пайдаланып қалу керек. Әлгі көбірек пайда көруге сезонды, маусымды пайдаланатын саудагер секілді болу керек деді. Саудагерлер пайдаланып қалады ғой. Мысалы, қалам дәптер сататын саудагерлер сол ертең қыркүйек айының басы, оқу жыл басталатын кезде соны жақсы пайдаланып қалады. Тағы басқа дүние сататын әрқайсысы өзінің сезонын жақсы пайдалануға тырысады. Сол сияқты мұсылман адам осындай мүмкіндік болып тұрған кезде сол мүмкіндіктерді пайдаланып қалуы керек. Осы тақырыптағы соңғы хадис, 8-ші хадис. الثامن عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر. Бұл хадисті де Абу Хурайра радиаллаху анху жеткізген. Ол кісі айтады, Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам Хайбар күні айтты: لأعطين هذه الراية رجلا يحب الله ورسوله يفتح الله على يديه. Ертең бұл туды Алланы және оның елшісін сүйетін, сондай-ақ Алла мен оның елшісі де оны сүйетін бір кісіге тапсырамын. Алла оның қолымен жеңіс береді. Яғни жеңіске жетуге себепкер болатын адам болады. Алла оны жақсы көреді. Алланың елшісі оны жақсы көреді деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтты. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما أحببت الإمارة إلا يومئذ فتساورت لها رجاء أن أدعى لها. Умар радиаллаху анху айтады, сол күнге дейін басшылықты, әмірлікті ешқашан аңсамаған едім. Бірақ сол күні туды маған береді деген үмітпен соған қатты ынтық болдым дейді. Яғни енді туды ұстау деген, туды ұстап жүрген адам бастап жүреді ғой, басқаларды бастап жүреді. Умар радиаллаху анху айтады, мен басшылыққа өмірімде қызыққан емеспін дейді. Бірақ сол күні маған беріп қалар деп, берсе екен деп үміттендім дейді. Неге? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол кісі жайында не деп сипаттап жатыр? Ол шынымен Алланы, Алланың елшісін жақсы көреді дейді. Алла тағала оның қолымен мұсылмандарға жеңіс береді деп осылай сипаттап жатыр. Енді кез келген мұсылман сол адам болғысы келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Константинополь мұсылмандардың қаласына айналады. Оны мұсылмандардың қаласына айналдыратын басшы қандай жақсы басшы, оның әскері қандай жақсы әскер деді. Енді сол басшы болайық деп қанша басшылар әрекет етті ғой, мұсылман басшылары. Сол бір хадис адамдарды қызықтырған. Алла тағала сол мүмкіндікті кімге берді? Мұхаммад әл-Фатихке берді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқан басшы сол болды. Енді кейбіреулер қазір әсіресе біздің әлгі енді ол кісінің ұстанымы Ханафи болды, Матруди болды, Ашари болды десең, оларды адасушы деп есептейтін адамдар бар. Олардан сұрасаң, жоқ, пайғамбар саллаллаху алейхи ол фатх жайында айтқан жоқ дейді. Сонда фатх болған жоқ па,
ол мұсылмандардың қаласы болғаны өтірік пе, қазір де ол мұсылмандардың қаласы емес пе? Сонда ол не? Болмаған нәрсе ме сонда? Тарихта жоқ па? Орын алды ғой тарихтан. Кейін қияметке жақын тағы басқа бір дүние болып жататын шығар. Мынандай хадистерде ол тағы да фәтх болатындығы жайында келген дейді. Оны біз білмейміз, қашан болады. Ал бірақ мына нәрсенің болғандығы ақиқат қой. Константинополь фәтх етілді, мұсылмандардың қаласына айналды, қанша жыл халифаттың астанасы болды. Бұл ақиқат, тарихта тұрған нәрсе. Оны кім терістей алады, кім жоққа шығара алады? Демек, ол нәрсе орын алған нәрсе. Кейбіреулер, ой, ол оған лайық емес, өйткені ол анандай бір кейбір нәрселерді жүйелеген, әлгі бағанағы балаларын өлтіруді, тағы бір нәрсені анау мынау деп сөйтіп айтып жатады. Енді біз ол нәрсені дұрыс деп жатқан жоқпыз, бірақ жалпы фәтх етті ме? Фәтх етті. Мұсылмандардың қаласын айналдырды ма? Айналдырды. Бұл тарихи факт. Демек, хадиске кіреді. Өйткені Пайғамбар саллаллаху айтып жатыр. Константинополь фәтх етіледі, оны фәтх еткен жақсы қандай жақсы басшы, оның әскері қандай жақсы әскер дейді. Мына жерде де Пайғамбар саллаллаху осылай айтқаннан кейін сахабалардың барлығы маған берілсе екен деп үміт етіп қалап жатыр. Қал فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأعطاه إياها. Сонда Алла елшісі Али ибн Абу Талибті, Алла оған разы болсын, шақырып туды оған тапсырды да сөйтіп وقال امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. Жүре бер, Алла сенің қолыңмен жеңіс бергенге дейін артыңа бұрылма деді. قال فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت فصرخ يا رسول الله على ماذا أقاتل الناس. Али радиаллаху анху біраз жүрген соң тоқтап, бірақ артына бұрылмастан, о Алланың елшісі, адамдармен не үшін соғысайын деп сұрады. Қал, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Қатилхум хатта яшхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадар расулуллах. فإذا فعلوا ذلك فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله." رواه مسلم. Хадис имам Муслим рахимахуллах риуаят еткен. Олар Алладан басқа құлшылыққа лайықты ешбір тәңір жоқ және Мұхаммед Алланың елшісі деп куәлік бергенге дейін олармен күрес. Егер олар осыны айтса, онда исламның ақысына қатысты жағдайлардан басқа кезде олардың қандары мен мал мүліктері сенен қорғалады. Ал олардың ішкі есебін Алла тағала алады деді. Алла тағала алады. Жалпы уақытымыз аз қалыпты, бірден хадистен нені түсінеміз, соған тоқтала кетейік. Біріншісі, махаббатуллахи ва расулуху иннама такуну бил имани бихима ва иттибау ма амара бих. Адам Аллаға және оның елшісіне иман келтірумен, ол екеуінің бұйрықтарын орындаумен Алланың және пайғамбардың махаббатына бөленеді. Бұл бірінші нәрсе. Екіншісі, муъжизатур расули саллаллаху алейхи ва саллям хайсу ахбара ан муғайябин факана кама ахбар ва хуа фатху хайбар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның муъжизасы. Пайғамбарымыз ертең Алла тағала жеңіс береді деп айтты және айтқандай болды. Яғни соғыстан алдын адам білмейді ғой, нақты жеңе ме, жеңбей ме. Бірақ Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әлгі туды мен ертең сондай адамға беремін. Ол Алланы, Алланың елшісін жақсы көреді және соның қолымен Алла тағала бізге жеңіс береді деп айтты. Демек, ертең мұсылмандар жеңіске жетеді деп Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хабар берді және ол хабар орындалды. Бұл Пайғамбарымыздың муъжизасы. الحث على الإقدام والمبادرة إلى ما أمر به الرسول صلى الله عليه وسلم. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұйырған нәрсені істеуге асығу. لا يجوز قتل من نطق بالشهادتين إلا إذا ظهر منه ما يستوجب القتل كالقتل عمدا أو إنكار شيء من الدين يقضي الكفر والردة. Яғни екі куәлікті ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах немесе ашхаду ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух деп айтқан
адамның қаны, малы қорғалады. Оны өлтіруді міндетті ететін нәрсе орнын алмаса, онда оның жаны, малы харам дейді, яғни қорғалады. Ол қандай жағдайлар? Мысалы, біреуді өлтіріп қойды. Одан кек алыну керек пе? Кек алыну керек. Жоқ, мен кәлиманы айттым, кәлима мені қорғайды дей ме? Жоқ, кәлима оны қорғамайды. Неге? Өйткені ол сол оның, яғни оны өлтіруді міндетті ететін, егер мысалы ал-қатл амд болатын болса, әдейілеп өлтіретін болса, қайтыс болған адамның туысқандары кек аламыз деп кек алуды талап етіп тұрса, бағанағы ислам мемлекетіндегі қази исламның үкімін, діннің үкімін орындауға міндетті болады. Ол кәлиманы айтып тұрса да, мұсылман болса да, бірақ оған қатысты сол үкімді қолданатын жағдай болады. Немесе діндегі ашық, анық дүниені инкар етіп, яғни теріс істесе, адамды діннен шығаратын, мұртат ететін дүниелерді істесе, ол кезде де өзінің шарттары бар. Бірінші иститаба дейді, оның қайта тәубе етілуі талап етіледі. Ғұламалар онымен сөйлеседі, қандай да бір күмәндары болса, сол күмәндарын кетіруге әрекет етеді. Енді ешқандай ода қарсы жауап қалмаса, бірақ одан кейін де әлгі ұстанымынан қайтпаса, онда қази үкім етіп, оған әлгі мұртаттың үкімі жүреді, үкімі қолданылады. Одан кейінгі бұл хадистен түсінетініміз: тәжри ахкамул ислами аля ма yazharu минан нас валлаху ятавалла сараирахум. Алла тағала адамның ішкі жан дүниесі жайындағы есепті өзі алады. Біз ешкімнің ішкі жан дүниесін білмейміз, ол жақта не болып жатқанын, оның ішкі пікірі, ұстанымы қандай екендігін білмейміз. Біз тек қана сыртқы әрекетіне қарап, онымен мәміле жасаймыз. Ла иляха илlallah Мұхаммад Расулалла деді ме, оған қарсы келетін еш нәрсе істемеді ме, айтпады ма, онда ол біз үшін мұсылман. Ол ішінде мұнафиқ болуы мүмкін бе? Мүмкін. Біз оны білмейміз. Хисабухум алаллах хадисте келгенде, есебі Алланың алдында, Алланың өзі есебін алады. Ал біз қалай көрдік, не көрдік, соған қарай мәміле жасаймыз. Енді мына хадисте келіп тұр ғой, егер олар сол нәрсені істесе, яғни куәлік етсе, олардың малы және дүниесі қорғалады, илля би хаққиха, ақысын өтеумен дейді. Ақысын өтеумен дүниесі қорғалады. Қашан? Егер ақысын өтейтін болса, оның ақысы зекетін беріп тұруы. Егер зекет беретін мөлшерде болатын болса. Зекет беретін мөлшерге жетіп, зекетін бермесе, онда одан күштеп алынады ол нәрсе. Ислам мемлекетінде күштеп алынады. Зекет есептеледі, зекетіңді бер дейді, бермесе, онда күштеп алынады. Аз-закату ту'хазу қасран иллам юаддиха сахибуха ан таваия. Яғни өзі бағанағы өз еркімен бермейтін болса, күштеп алынады деді. Енді жалпы бұл жерде адамдармен ла иляха илlallah Мұхаммад Расулалла деп айтқанша, соғыс деген сөз жалпы тікелей түсінілетін сөздерден емес. Неге? Өйткені өзі, мысалы, ислам басшысы басқа елмен соғысайын деген кезде оған үш таңдау береді. Дұрыс па? Үш таңдау береді. Арасында соғыс болайын деп жатқан кезде не исламды қабылда дейді, немесе бағанағы джизия төле деген сияқты. Яғни сенде тек қана исламды қабылдау болды, одан басқа таңдау жоқ деген нәрсе жоқ. Ал енді ол сол мұсылмандармен джизиясын төлеп келісім шартқа отырды ма, онда хадистерде келгендей оның да жаны, малы қорғалады.
және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кім оларға зұлымдық жасайтын болса, қиямет күні әлгі зұлымдыққа ұшыраған басқа дін өкілінің қорғаушысы мен боламын дейді. Яғни әлгі адаммен былайша айтқанда сөз таластыратын, неге осылай еттің деп әлгі адамның құқығын қорғайтын мен боламын дейді. Сол үшін де яғни бұл жерден біз басқалардың алдында тек қана бір-ақ таңдау тұр дегенді түсінбейміз. Өйткені одан да басқа да таңдаулар бар. Жалпы бұл хадистен түсінетініміз осы, және бұл бабул мубадара илал хайрат бабындағы соңғы хадис. Енді келесі бапта Алла насіп етсе келесі дәрісте оқып үйренетін боламыз. Алла тағала баршамызға пайдалы білім насіп етсін, алып жатқан білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын насіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк.